Muhtar Mağavin Şakan Şeri roman bastau nemese epilogqa kirispe. Jel qaqqan qoŋır qay Mumaqan tek salqın ışqın atqan janarı gana öjet kiyip yer minez tanıtqanday baysaldı kendik bar. Qayratına qajırına sengen eşkimge ırıq bermegen asau janının salqan bitimi. Bıraq bul oŋ jağınan qaraganda gana sol jaqtan sol jaq bette samaydan ekke tüsken bujır tıjır teren üç qatar tırtık. Qıyığı kemiz, ızalı şigir köz şapraştana tüyledi. Ortı da jırıq. Äppäq, ötkür, soydaqtısı jarqırap tır. Adam şoşırlık. Qarsaldınan qarağanda adam şoşırlık. Aytse de qıbıжық emes. Özgeşe tırpattı pende. Tutkının erekşe bolmısı janar men jarakatta. Tıpta arbiğan sausak, bulşıqtı moyun, keng iyek, zor keudeli engsegey boyda gana emesti. Kiyimi, kiyiminde yedi ğajap erekşelik. Targıl sarı. Kızgıltı bir engdi sarı targıl jolbarıs terisi. Üstünde kara jolağı endi pişirgen, tüge tusırılgan jolbarıs şaqı. Kayın bütaq tümeleri ağıtılgan aşıq öngirinen iştegi kamzol, keudedegi kolekke deyin jıtkıştın terisinden tigilgeni görnedi. Buttağı şalbar da jolbarış jonunan. Ayakta tıkır tük, külgün sarı puşpaqtan kuralgan jımsak baypaq. Kıltadan oray jündes jığal taspamen tartıp koyuptı. Basına kiygen, iki yıqtı bürkey şapkan mol pişimdi targıl şıbar dalbaydıñ omrauğa tüsken. Qos kulağı da puşpaq eken. Uzındığı şınaşaqtay, emek, ötkür, qoñır qoşkıl tırnaqtar tizile saudırap tır. Tutkının jankeşti, jıtkış kepin ayğaqtay tüskendi. Bas kiyimdi alu kerek, dedi targıl jigittin keudesinden gana keletin, orışa kiyingen, taqiyalı, şarke tilmaş. Mertebeli törege kuldu kuru kerek. Tutkın sonda gana törege, sırmaq ne klem üstünde emes, jük ayaq siyaqtı, bırak arkalığı bar beg orduk üstünde, maldas kırıp emes, tizeden bügülgen sirağı salbırap, özine sınay teksere, bälkim tanırkay karap oturgan törege bet burdı. Şaşı erapaysız ösüp ketken eken, tüyünün şudasınday, ıyığına tüsken. Bırak sabalağı emes, maylap, sändep artına kayırıp tarap koygan. Bet ağızı tügel tük, mırtı oqtauday, sakalı kiyökti. Arasından ağızı әрең көрінеді. Kalın sakal mırt da, uzun şaş da sapsarı. Törenin özü de sarı şabdar. Öngi gana emes, kiyimi de. Eki yek, altındı jelegi saudırağan, oqalı alakanday tahta. Omrau, sarala şınjır, tıptı domalaq tümelerge deyin sarı. Töre, şigir gözün sığırayta jılmayı bornunan köterildi. Yerin jımırıp, kısqa, kan sülsiz bozgıl sausaqtarın uqalağan kalpı kadala karap tırıp kaldı. Sodan son, iki kolun artına ayqastırdı. Kuddı şabınğan jolbarıs. Mertebeli törege bas yu gerek, şapkeni, mınanı daloy gılu gerek. Dedi tilmaş jolbarıstan ıqqan kanden şiqınslap, tutkındı şır köbelek aynala şəuldep. Endi bolmasa, ayağı arasına kirip keterdi. Bişara. Törege elip sälem beru gerek, kuldu kuru gerek, dedi tilmaş üzdüge sıbırlap. Tutkın söz manısı nıqpağanday, tilmaştın betine anıra qarap az bögeldi. Sodan son, şapraş közü jıbılıqtap, jarakat bet katkan könde jirla tırjıydı da, soydaq tisleri ırsıya aşılıp, ar jağınan jüdelge ıqsas, karlığınkı ün şıqtı. Xau ulni, huap, hu hahap. Şarket tilmaş, keudeden urğanday, kıltalaqtay şeginip, tördegi tıksine tanırqağan, anıra bögelip durğan töresinin ayağına bırak jetken. Şibigen sausaqtarı dır-dır etip, jan kaltasın karmandı. Oramal izdegen eken, şıbalta suurup, iki ağ eli kırs-kırs mağdayın sürtüngen. Töre tez oğaldı, əweli basın şayqağan, kırınday şeginip tilmaştan aulaqtağan. Mırtın sılap kadala karap az bögelgen. Sodan son jötele mekrenip zorlana külgen. Ho-ho-ho, hu-hu-hu, u. Şarke tilmaş jağırıga kostadı. Ho-hu-hu, töre şıtnay tüyülüp edi. Loqsıgan kayta jıtkan tilmaş kaltıya kaldı. Yığı kuşayıp, közü tümendep müsapir, pushayman kepke tüstü. Betinde külkü ızı kayta körüngen, bırak janarındağı ızbar tarqamağan töre balağı buratla sıxırlay basıp tutkının sol jağına şıktı. Tesle karap, bet ağızındağı jarakat ızın bayıptadı. Sodan son sırtınan aynaldı, oğ jağınan qaradı. Köngül koyar eştene tappadı. Karsı aldına şıktı.
Тұтқының киімінің үлгісін баған арқын анықтағысы келгендей үңіле бере кекжие серпілді де иек астынан жанарға жанар қадап тіке қарады. Бірақ арбаспады. Түйіле жемірген қалпы аз тұрып еріне күрсінді. «Мда», деді таңдайын тақ еткізіп. «Так точно, ваше высокоблагородие», деді аяқ астынан шыға келген қайта тірілген тілмаш. Төре самарқау қимылмен тұтқының кеудесіне сұқ саусағын тіреді. «Сен ким? Человек Джульбарс?» «Так точно, ве», деді мүлде күш алған тілмаш шарылдай шықынып. Айбарлы төре дәл осы сәтте ақырды. «Молчать!» Тілмаш қазықтай қағылған. Кеміс егі ғана дырдыр етеді. «Ты-ты-ты-ты, ва-ва-ва-ва», сұқ саусақ кеудеге бата түсті. Найза тырнақ жалаңаш денеге қадалғандай. Төбеден алақан мен салып қалса ғой. Ауыз омыртқасы опырылар еді. Бірақ тұтқынның кеудесінде ыза да жоқ, кек те жоқ. Бағзыда ат үстінде, кейін аңшы соқпағында беттеспеген. Ең бастысы аң емес, адам. Және жүйкесі берік, жүрегі қатты адам. Әсіресе шәрке тілмашқа ақырған онаған. Тұтқын бет аузы шалбарлана жымиды. Жымиып күлгені тыржиып мазақтағанға ұқсас екенін білетін. Әмбе бас изеді. Кері шегініп төренің бұртық, боп-боз, сүйкімсіз саусағынан алыстады да қолын кеудесіне басты. «Шақан шері!» «Мені жолбарыс жүректі шақан деп атайды бүкіл Жетісу. Шақан шері менің атым». «Мда», деді төре тағы да тамсанып. Тұтқынның бас аяғына бажайлай қарады да, манадан бері бүрісіп, сөлбірейіп тұрған тілмашқа иек қақты. Қайтадан жан біткен, қайтадан кісі қалпына енген тілмаш түкірігіне шашала шәлдірлеп ұғындырып жатыр. Әрине, жолбарыс жүрек шақанның кім екенін. Жаңа қалада бұрында талай болғанын, бұл жолы дәлергедегі ата-бабасының зиратына тәуап ете келгенін. Өзін ұстағанда мылтығы, қаруы бола тұра ешқандай қарсылық жасамағанын, ақтығын, заңға залалы, кісіге қастығы жоғын. Екі шауыз сөз, ашық, айқын. Бірақ сөз аяғы созылып бара жатты. Сөз аяғы созылған сайын төренің өңі бұзыла берді. Төренің өңі бұзылған сайын тілмаш та нығарлана, жалдана түсті. Төре сазбет ызбар тауып еді. Тілмаш түкірігіне шашала қылқынып тұтқынға бұрылды. «Сен бунтовщик», деді шарылдай бақырып. «Сен Кенесараға қосылған. Сен Садыққа шпион болған. Сен его высокоблагородиеге покушение ойлаған». «Қазақ», қазақша сөйлеген сияқты. «Бунтовшысы не? Кенесара, Садығы кім? Покушение ойлағаны қалай? Теперь не уйдешь? Не уйдешь?» деді тілмаш алақанын уқалай жайнан қағып. «Сен көкбелесте болғансың, свидетель бар, ол көрген, сен қашқан. Ато мылтықты қайдан алған? Сен верный сын отечества Харунжи Жантайды атқан. Вот гнида, вот шакал». Кенет бәрі нұқты. Мынау кемиек, талпақ танау тайқы маңдай көрден қайта шыққан жалтақ Жантай ғой. Өзінің аталас туысы, сасық шибөрі, аланау сары ала жолбарыс. Кәдімгі көп жыртқыштың бірі емес, кісі етін ғана жейтін жалмауызы. Жалмауыз жүрген жер жемтіксіз болмайды. Шибөрінің де тамағы тоқ. Қазір екеуі бірігіп қараусыз, панасыз жалғыз жаяуды алып жейді. Денесі дір етті. Өзінің кім екені есіне түскен. Жан адамға кеудесін бастырмаған шақан. Жыртқыш атаулыға жасындай тиген шері. Ер туған, ерлікпен күн кешкен жолбарыс жүрек. Хухаух. Ух, хау-хухун, ух. Жолбарыстың жүрек тітірентер айбатты арлы қалтынды. Жыртқыш кейіпті, жыртқыш дауысты тарғыл тұтқын өңі қызара көгеріп, зілденне безірейген зор денелі, сарала төреге бір, қуара қалтырап есі шыққан лақ теке тілмашқа да бір қарады да, кенет қарқылдай күліп қоя берді. Ха-ха-ха-ха, хе-хе-хе-хе-хе, хи-хи-хи-хи-хи. Әлде төреге, әлде тілмашқа саусағын шошайтады да күледі. Саусағын шошайтады да күледі. Әуелгі өкіре ұшқынған жабайы арылдан өзгеше, табиғи болғаны мен ыза, кекесінге толы ғаламат күлкі. Адамның төбе шашы тік тұрар үрейлі күлкі. Күлкі, арыл күлкі. Бәрі күлкіден басталған. Әйелдің ерке, назды күлкісі. Баланың қамсыз, шат күлкісі.
Осы бір жүректі қытықтар, бірі көңіл марқайтар. Қия тасты жарып аққан бұлақ сыңғырлы қос күлкіні тұманды шатқалдан лықи төгілген сел жаңғырықты дүлей арыл өшірген. Бар қызығын, өткенін болашағын, мұзарт құздан құлаған ақ түтек көшкін көмген. Куха, угх, хаунгх. Бәрі де жолбарыстың жүрек шайқар алапат арылынан басталған. Бірінші тарау. Қамыстағы үй. Қоңыр түндік ауыр ысырылып, әрең ашылғанда, жез құрсаулы қара шаңырақтан ұйыған сүттей қою жарықпен қоса ақтарыла төгілген салқын, таза ауа, жиһазы шамалы, жасауы шағын, бірақ кең, әрі еңселі төрт қанат киіз үй ішіне серпінді леп әкелген. Аязды, тымық таң. Бозғыл сары аспан шексіз биік, кіршіксіз таза көрінеді. Шашадан қар жауыпты, деді киіз есікті серпе ашып, сырттан құшағын толтыра қамыс сүйрей кірген ажар. Жер дүние әппәқ. Алақай, деді кішкентай сәмен көйлегі шелтиіп, тұлымы жалбырап атып тұрып. Сонар, қан сонар, ауға шығамыз. Ух, деді сосын тіркеніп. Суық. Төрді төсек үстін қаптай жабылған киіз астына қайтадан сүңгіп кетті. Қазір от жағамыз қолыншақ, деді ажар. Көкесі, сен тұра ғой енді, деді сосын, шаңыраққа қарап бұйып жатқан күйеуіне. Бір-бірден алып, тізелей отырып, қамыс сындыра бастады. Түбі үйде, басы шұбатылып далада есік сыртында жатыр. Оқтаудай жуан, үш құлаш, төрт құлаш нар қамыс. Қандай жақсы, деді шақан керіле есінеп. Қоқаңдаған, дүкеңдеген ешкім жоқ. Тып-тыныш. Дұрыс болды, өңшең шуылдақтан бөліне көшкенім. Рахат. Иен қамыс, кең дала. А, бәйбіше, ат қайда, түйе қайда? Құдай кедейлікті маңдайыңа жазған, деді ажар зілсіз. Аңшы атамның екі үйір жылқы, бір келе түйесінен қалғаны, қара бура мен кер жорға ат еді, оның өзін сәскеде сұрадым. Қамысы қандай зор бұл қапшағайдың. Жансызда қамыс үлкен деген рас екен ау. Енді ажар тезек теріп, шөмшек жинап бенеттенбейді. Саусақтары сонда епті, сытыр-бытыр, сытыр-бытыр. Менің малым құмда өрген киік, қырда жортқан құлан, деді шақан. Тұр, сол арқандаған жерде қамыстың ығында, деді ажар жаңағы сөзін сабақтап. Әлгінде түндік ашуға шыққанда көрдім. Бұлар да соныға бөгіп қоңдансын, деді шақан. Қасқыр жоқ сияқты ғой бұл жақта. Ой, аллай, жаңа жұртқа қонғанда тым құрса алыстан ұлған бөрін естілуші еді. Тып-тыныш. Сауысқанның сарқылының өзі құлақ жарады. Бір түрлі елегізіп ұйықтай алмадым. Жалғыздыққа мал екеш малда тосырқайды екен. Мен үйден шыққанда кер жорға қу даладан оқыранып, қара бура мойнын созып шырайын алды. Бәрі жақсы, деді шақан. Өте дұрыс болды. Қайырылмай тартып кеткенім. Өзім би, өзім қожа. Атам көрмеген қорлыққа мен неге көнем? Атам кимеген ноқтаға неге мен бас сұғам? Дұрыс, бәрі дұрыс. Қайдам, деді ажар күрсініп. Төңірек түгел қамыс, тоғайдан қалың. Жалғыздық қиын саған, деді шақан, қаптама киізді төмен ысырып, басын көтеріп. Биылғы қысты өткерейік, жаз шыға жалайырға нағашыларыма барам. Қырық серкешімді алам. Содан соң саған серік болатын оймақ ауыз, қиғаш қас, қалай еді әлгі? Сүйінбай ақытын айтатын жырда. «Жестірнақ сұлу», деді ажар сыңғырлай күліп. Түбіт шәлісін шешіп тастап, қолына көсеу алды да, қамыстың бозғыл күлін ысырып, ошақ басын тазарта бастады. «Алыстан іздеп қайтесің, төрем? Осы меңіреу ішінен қалың бермей-ақ табамыз». «Қорқам», деді сосын тіркеніп. «Осы үйді бір құбыжық торылдап жүрген сияқты болады да тұрады». «Жестірнақ құрғалы қашан бұл өңірден», деді шақан жайбарақат. Бірден бас салмайды. Әуелі бейбіт келіп, от басын барлап, бақылап кетеді екен. Содан соң ғана бұқпалап қайта оралады. Баяғыда өтеген батыр өлтіріпті дейді ғой сонда жестірнақты. Елге жайлы қоныс қарап, жиделі байсынды іздеп шыққан сапарында кешегі Ағыбай батыр да кездесіпті. Бірақ оныкі басқаша. Көзге түрткісіз қараңғы түнде сабалақ жауын астында, қалың орман ішінде жалғыз аяқ жолмен келе жатса, астындағы ықылақ ат пысқырып тұра қалады. «Ишах!» деді ажарты тіркеніп.
Balanı korktasın. Bala kalın kiz astında, neşe kabat, jılı sen-sen körpe arasında buyğıp jatır. Естіген жоқ, естісе қорққан жоқ. Қорққан ажардың өзі шақан қарқылдап күлді. Атып тұрып ажарды бас салды. Сүйегін сықырлата қысып бауырына басты. Шын қорқсаң, түнде неге мені оятып алмадың? Деді құлағын аямай сыбырлап. Екеуміз де таң атқанша ұйықтамай шығатын едік. Қойсай, деді ажар қымсынып. Балаңнан да ұялмайсың. Кішкентай Сәмен киіз астынан сығалай қарап, әкесі мен шешесінің ойынына күліп жатыр екен. Опа, тұрдық, деді шақан апыл-ғыпыл сырт киімдерін киіп. Құлыншақ, сен де тұр. Жылы қыстау жоқ, үйрену керек. Міне азамат, қазір қырғауылға шығамыз. Өлі, отым сөніп қалыпты, деді ажар ошақтағы бозғыл күлді оңды-солды көсеп, жылтыраған шоқ таба ала алмай. Қайран талғардың тезегі. Тезектен басқа нен қалды онда, деді шақан кіржиіп. Ол да жаудың малынікі. Қазір от жағамыз, деді қайта жадырап. Қырғауылға шығамыз. Қырғауылды қалай аламыз, деді жақ жыны үрпейіп тұнған, сарғыш кенеп көйлек үстінен қоян қазекейін киіп, енді қыналы тері шалбарын тартып жатқан кішкентай Сәмен. Қамыстың шоғы қуатсыз екен ғой, деді ажар. Ошақтан қызу кеткен соң үйде тез суиды. Алдымен сексеуір түсіріп таста. Бәйбіше, атан өлсе сойылар, атаң өлсе қойылар, бірақ мұндай қан сонар маған қайдан табылар деген кім? Ақылды адам, аңшы. Яғни дүниедегі ең адал, ең батыл адам. Қырғауылды қалай аламыз? Деді Сәмен сұраған қайталап. Былай аламыз. Шақан ошақ басында бір тізесін бүгіп жүрелей отырған ажарды белінен құшақтады. Қойсай, деді ажар шынымен ұялып. Атқа мінеміз, деді шақан баласына мойын бұрып. Қалай екенін білесің, деді әйелінің құлағына сыбырлап. Ай орақты күміс сырғаны шайнап тастағысы келді. Міне, былай тізгінін ұстаймыз. Ажардың мұқият өрілген жуан қос бұрымынан ұстады. Саған дауа жоқ, деді ажар. Ойынға тоймайды екенсің, күн құрғатпай. Содан соң ғой, жестірнақтың қызын кішілікке түсіргелі жүргенім. Атқа мінеміз, деді даусын көтеріп баласына. Мен атқа, сен түйеге, апаң екеуің. Қолыма қос айыр дырау қамшы алам. Сен де аласың қамшыны. Барамыз өзеннен алысырақ, қамыстан, тоғайдан аулағырақ жерге. Семіздіктен шайлап жатқан жыпырлаған қырғауыл. Өзі қызыл, құйрығы ұзын, дуада ақтай ірі. Дыр етіп шады. Мен соңынан тұра шабам. Қырғауыл тас лақтырым жерге барып жалп етіп қонады. Қашайын десе қарға малтығып жүгіре алмайды. Қамшымен бір-ақ тартам. Алда жалда қайтара ұшып үлгерсе, әуелгіден де жақын түседі. Онда тіпті оңай. Егер жыңғылдың ортасына қонса ше, деп сұрады бала. Онда бас қабыр қырғауылды көтереміз. Құс көп. Іленің екі өңірі толған құс. Содан соң, бір қырғауылды қағып түсірген соң, екіншісін ұшырамын. Ал мен, деді бала өкпелінмен. Сен? Сен ғой соның бәрін ұстайтын. Далпылдап жатқан қырғауылды кездігіңмен бауыздайсың да, қоржынға сала бересің, сала бересің. Түйе көтергенше, деді Сәмен мәз болып. От тұтатып бер, бала тоңып қалды, деді бұл екі ортада қаншама қамыс сындырып үлгерген ажар. Мен тоңғам жоқ, деді бала. Үй жылы. Жылы, деді шақан. Іштен қос қабаттап киіз үй тұтылған. Көрдің ғой кеше, іргені көміп, сырттан неше қабат қамыс тартып тастағанымды. Тамнан жылы бұл киіз үй деген. Бірақ қырғауылға шығар алдында от жағып жылыну керек. Қонақ көже ішіп, тойып алу керек. Солай, балақан. Бәйбіше, шақпақ қайда? Шақпақ кіседе тұрғанда, деді ажар. Шақпақ кіседе, кісе белде. Шақан келіншегінің тығыз солқылдақ белінен орай құшақтап қысып-қысып қойды. Төрде, киіз сыртында әлеулі тұр. Ажар шақанның бұлшығы білеуленген, жуан, дөкір білегінен жұмсақ алақанмен сипады. Күн көтеріліп кетсе, қырғауыл жатып қалады, деді майда үнмен. Қырғауылы қызыл екен, құйрық жыны ұзын екен, деді шақанан детіп. Құлыншақ, сырттан қамыстың үлпек құлын сындырып әкелші. Қырғауылы қызыл екен, әндеткен бойы керегені жағалай тұтқан қалың киіздің басына ілінген ауыр белдікті алды.
Оң жағында бүйрекше пішімді үлкен күміс кісе, ортада құты. Ал сол жағында ауыр селебе салынған сүйекті қын, салақтаған оқшантай мен жез жиекті дәндеку. Дәндекуден шақпақ пен оттығын суырды. Беті жалпақ, жұмырша ақ тас, жапырақтай ғана. Қызғылтым жолақты күрең тас. Бірін талғардың өзенінен, екіншісін тауынан алып еді. Сүйкеп қалсаң, от ұшқындайды. Тасының өзі қасиетті, сондай қоныстан қолды. Кеудесі қыж қайнаған шақан оттықты жанып жіберіп еді. Алыс көкжиектен көрінген найзағайдай, көкшіл сарот жарқылдады. Ізінше ұшқына өкірген үн естілді. Жалт бұрылған шақанды қақ маңдайдан жасын ұрған. Маңдайдан ұрған жасын өне бойын көктей тесіп өткен. Төбе шашын үйтіп, қолқа жүрегі суырып, іші бауырын талқандап, қара табанға темір қазық болып қағылған. Айқайлауға даусы шықпады. Ұмтылуға, әлдене де қимыл жасауға аяқ қолы ырық бермеді. Дем тартуға да дәрмені жетпей, бақырайып қатқанда қалған. Есіктен тайдай сары тарғыл мысық сұғынып тұр екен. Жолбарыс. Құлағы жылмиған, езуі ақсиып, шегір көздерінен көкшіл ұшқын атқан жолбарыс босағадан аттаған қалпы басын болмасы шайқап сәл кідірді. Салқау басып көлденеңдей кірді. Ала жыландай шиырылған ұзын құйрығымен қос бүйірін кезек соғып құныса тағандап ұшқына өксіді. Хуау-хуң. Ошақ пен есік арасында таудай жолбарыстың қарсы алдында қалқиып тұрған құртаққандай сәмен шыр ете түсті. Сол мезетте қоқсыған күл басында бір тізерлеген күйі мелшиіп қалған ажарда баж еткен. Шыбар шері дір жиырылды да жаңағыдан әлде қайда қорқынышты үнмен айбаттана ақырды. Ху-хап, ух-ха-ух, ух-ух. Түрде түскізге арқасы жабысып, үнсіз тілсіз қатып қалған шақанға от шаша қарап, атылуға ыңғайланғандай, жер бауырлап шөге бере, кенет ылып көтерілді де, кішкентай саусақтары тарбия, екі қолымен бетін көлегейлей кері шегінген сәменді тышқан ұстаған мысықтай іле тартып, етпетінен түсірді. Оң аяғымен белінен баса домалатып, ышқына арылдаған қалпы кері шегінді. Келер мезетте сойдақ-сойдақ, сап-сары қарыс сүйем қос-қос азулы жемі таузын арандай ашқан да, шырылдай дір қаққан дәрменсіз баланы бел ортадан қаржы етістеген. Басын кекжетіп, езуінен айбат шаша гүр етіп, бүктеле бұрылған да, киіз есікті серпе ашып, сыртқа бірақ қарғыған. Алдымен әйел есшиді. «Ойбай, шақан, құрыдық, құрыдық, жолбарыс, сәмен, сәмен!» Адырайған, қан толған көзінен бұршақтай жас ағып, сүріне тұрды да далаға ұмтылды. Қолында көсеу. Шақан сонда ғана сұмдықтың бар салмағын санасымен ұққандай, абалақтап жан-жағына қарманды. Қолына не мылтық, не найза түспеген. Буын-буыны дірілдеп, сүйекті қыннан селебені әрең суырып ентелей ұмтылды. Көзінің алды қараута қалбалақтап, оңды-солды соғыла сипаланып, есікті зорға тапқан. Аяз қарған салқын ауа бірден кеудеге ұрып, жер дүниені жапқан ақ кебін көзін шырадай ашты. Жолбарыс ұзамапты. Әудем жерде сәменді көтере тістеген қалпы тышқан алған мысықтай жоны күдірейіп, көлденеңдей шұбалып тұр. Безектей шыңғырған баланың аяқ қолы тырбаң-тырбаң етеді. Шақанның жан даусы сондағына шықты. «Сәмен, құлыншақ!» Селебесін білеп, табаны жерге тимей тұра жүгірген. «Ажар, ажар, тоқта!» деді келер мезетте ентіге айқайлап. Ажар тоқтамады. Жолбарысқа жақындап қалған. Көсеуін көтере қоқақтап, ұшқына бақырады. «Кет, кет, бәлекет, кет, таста, таста!» Тарғыл шері адамның айбарынан ыққандай бұға бере шегіншектеді де, бөксесімен қырындай айналып бетін бері ұрды. Ширатылған құйрығымен қос бүйірін кесек қамшылап, төрт тағандай бүкшиді де езуінен ырылдады. Содан соң сылқ еткізіп баланы тастай салған. Етпеттей түскен, бет аузын қан жапқан құртақандай бала сары тарғыл денесімен жарты дүниені жауып тұрған жыртқыштың алдынан еңбектей қашты. Жер сүзе жығылып, шытқаяқтай көтерілді. Екі шаттап барып, қайтадан тоңқалаң асты. Жолбарыс балаға қарағанда жоқ. Аспанды тітірете гүр еткен де, бұл кезекте есік пен төрде келіп қалған әйелдің басына бірақ қарғыған. Ажар үнсіз тілсіз бүктетіле құлады.
Құтырына тарпынған жолбарыс азу тістері ақ қарға шағылса ырсиды да, суық денені желкесінен алып көтере бере қырш еткізіп жалғыз-ақ шайнады. Жалғыз-ақ шайнап, мойнын үзген соң езуінен қан шаша арылдап, басын кегжите қараған шақанға. Таяқ тастам жерге келген, бар сұмдықты көз алдынан өткерген шақанға. Содан соң шегіншектей тағандады. Үлкен, доп-домалақ шегір көздері от ұшқындай шапыраштанып, арқа жүндері кірпітіктене тікірейіп, жер бауырлай құнысты. Болмашығана ерілген құйрығының ұшы дір-дір етеді. Келер мезетте шақан өзінің шырқырап қашып бара жатқанын аңдады. Күпсек қарда әлдебір түбіршікке соғылып умақаса жығылған. Сары дию үстіме міне түсер деп басын қорғалай берген. Жоқ, сары дию артта, арқан бойы жерде. Жаңа ғана өзі төбесін ойып, мойнын үзген жемінің үстінен аса күдірейіп, гүрілдей өкіріп тұр екен. Ху, ап, ха, оп. Жыртқыштың үрейлі қатқылынымен жалғас, әлсіз, бірақ одан әлде қайда қорқынышты дауыс жетті құлағына. Көке, хо, о, жалғыз ұлы, 5 жасар кішкентай Сәмен. Тәлтіректей басып, сүріне етпеттеп, әлде қайда қашқысы келеді. Тырбаңдап, еңбектей қашып барады. Жолбарыстың ар жағында, аулаққа қарай, шақан атып тұрды. Қолы бос екен, қарымсыз селебеде жоқ. Үйде білтелі қарамылтық бар, бірақ үйден жолбарыс жақын, ал бала тіпті жақын. Жолбарысқа жүгіру керек, мылтық, бала. Жолбарыс шақанның ойлануына еш шиіп дәт бекітуіне қарап тұрған жоқ. Өліктің үстінен аттап, бері қарай жүре бере қалып бөгелді. Алғашқы жемін тастамас әдетіме, әлде дәрменсіз әкеден көмек тілеген сәби даусы өзіне тартты ма, кері бұрылды да, екі ақ қарғып, жан даусы шыға шырқыраған баланы іліп алды. Бойындағы бар үрей сап болған, дәл осы сәтте өлім, тек қана өлім тілеген шақан ақыра ұмтылды. Жолбарыс назар аударғанда жоқ. Бұрынғыдан да кішірейіп кеткен, жансыз салақтаған құртақандай сәбиді қапсыра тістеген қалпы орғи жүгіріп, көз көрімге ұзады да артына бұрылып, қиғаштай бере аз бөгелді. Келер сәтте түйе бойламас қалын қамыс ішіне кіріп жоқ болды. Арада апта өтпей, қапшағайды өрлей, іленің сол жағасына орнаған барлық ауылға Алатауды көбелеген Түрген, Талғар, Алматы, Қаскелең бойындағы елге сұмдық хабар тарады. Кісі етін ғана жетін жалмауыз жолбарыс шығыпты. Шақан дейтін жалғыз үйлі аңшының әйелі мен 5 баласын қатарынан жепті. Біреу, екеу емес, үйірлі жолбарыс. Тегіс жалмауыз. Бұл шақан ешкімге бас имеген ер жігіт екен. Ер болмас қисыны жоқ. Кеше Саурық батырдың үзеңгісін ұстаған, Алмалы сайдағы қанды ұрыста қаза тапқан Масақ мергеннің жалғыз ұлы. О, сұм заман! Жолбарыстың жалғыз жарым малға шапқанын естушедік, адам аулағанын кім көрген. Ер туған азамат тегіс қан жұтып өлген соң ит құста басында. Даланың тағысы тұрыпты. Өз ішіңдегі бөктергі мен кекентай самұрыққа жем тасқанын қайтерсің. Ербейіп атқа мінбеген жалтақ жантай ақ патшаның сенімді нөкері болып шықты. Үстінен құс ұшырмайды. Сол жантай екен, жаңағы шақанның қыстауына қала түсірген. Жерін тартып алып, малын талауға салған. Аруақты атадан туған ер жігіт топқа қайран. Оққа қалқан табалмай, қорлық пен зорлыққа да төзбей, қылышын сүйреткен қысты іленің етегіндегі қалың қамыс ішінде өткермек болып ауа көшеді ғой. Сөйтсе, шақан қонған қамыс үйірлі жолбарыстың жатағы екен. Бұдан ары әңгіме әлденеше тармаққа бөлінетін. Шақан жалғыз өзі 7 жолбарыспен айқасады, бірақ өзінен әйелі ер шығыпты. Үйді торыған үйірлі жолбарыстың құрсауы тарылған кезде арлан шеріге қарсы жалан қылышпен ұмтылыпты дейді. Шақанның кішкене баласына дейін садақ тартып қайрат қылыпты. Ақыры тілсіз жау қояма, тәуліктен астам айқастан соң дүлей жыртқыш бір үйлі жанды тегіс алып жеген. Жоқ, түгел емес. Әйел ғана қазаға ұшыраған. Жолбарыс құндақтағы сәбиді ала жөнелгенде атқа міне сала артынан қуады ғой. Өзі өліп, баланы арашалап қалады. Үйірлі емес, жалғыз-ақ жолбарыс. Әйел де, бала да аман. Өлген шақанның өзі.
Азанда жаңа ғана түтін тұтатып жатқанда үйге жолбарыс кіріп келеді ғой. Есіктен кіреді де от басында жылынып отырған баланы тышқан ілген мысықша бас салады. Тіс батырмай домалатып ойнай бастайды. Шақан қанжарын қайрап отыр екен дейді. Арыстанша атылады. Арсыл гүрсіл айқас басталады да кетеді. Ақыры қайраты асып жолбарысты өлтіреді. Қансырап өзі де өледі. Қайсы шын, қайсы лақап біліп болмайды. Анығы күні кеше ғана ер танылған Масақ мергеннің жалғыз ұлы. Дұшпаннан тепкі көріп, енге ығысқан шақан тілсіз тағының талауына түскен. Алдымен Алатаудың етегіндегі ата жұрты жеткен. Садақты, найзалы, сойыл шоқпарлы қырық шақты кісі. Қаралы үйге ат қойып келді. Өлдіге балаған бауырлары тірі болып, Құдайға мың шүкір тәубе айтқан. Қазаның артына қайыр тілескен, өз бастарын да қатерге байлап жолбарысқа шыққан. Шақан әуелде өкпе айтпады, кейін ризашылық танытпады. Тұнжырағанда отырған, жібімеген. Жібімеген қалпы қаралы қоныста, қалың қамыста жалғыз өзі қала берген. Балам мен әйелімнің жылын күтем. Шақан, құрыдық, құрыдық ойбай, сәмен, сәмен. Кет, кет пәлекет, таста, таста, кет. Көке, өке, өө, қос қолдап басын ұстады. Мен қорықтым, дейді өксей күрсініп. Зәрем ұшқанда екі құлағы нұрғылап басын шайқады да шұбыра ұзап қырға көтеріліп бара жатқан ағайындарының артынан үзіле көз сүзеді. Не қалды енді, не бар? Өткен оңалмайды, берік бол. Ағайының ақырғы сөзі осы еді. Ұзамай іленің арғы бетінен ана жұрты жеткен. Түйе тіркеп, құр ат қосақтаған, қаншама қоржын бөктерген қарулы 20 жігіт. Таяу төңіректегі елге хабар салып, қазаның артын өткерді. Біреулерге көзінше базына айтып, біреулерді сыртынан батыра сөгіп, өздерінің кең пейілін, таза жүрегін танытты. Ақыры ашуға мініп жолбарыстың жымына аттанған. Шақанның еңсесі жазылмады, көңілі сейілмеді. Ықылас пейілін танытқан, бірақ жетекке ермеді, үгітке көнбеді. Қаралы қоныста құм мен ну шектескен меңіреу ішінде жалғыз өзі қала берді. Балам мен әйелімнің жылын күтем. Хуап, хао, ауын, көке, ойбай құрыдық, сәмен, сәмен, уха, ух, ух, аух. Мен қорықтым, деді шақан іші тарыла өксіп. Қорыққаным сондай. Нағашылары үленің алашабыр қар басқан көкше мұзынан шұбыра өтіп, қарсы қабаққа белге шықты. Ошарыла тоқтап, артқа қарап тымақтарын бұлғады. Қимастықпен қоштасып, ары асты. Ажар, ажар, тоқта. Еркексің ғой шақан, есіңді жи. Нағашының соңғы сөзі осы еді. Укха, ух. Шақанның құлағы төбеден ұрғандай тарс ашылды. Тек екі шекесі ғана шибасын тербеген өлкек желдей әлсіз шуылдайды. Шақан айғыз-айғыз қоңыр бұлтты күрлеуіт аспанға қарады. Мен қорқар ештеңе қалған жоқ. Ағайын, берісі бір заманда жыңғылдай қалың, тораңғыдай биік болған. Бұдан бес ата, әлде алты ата бұрын жоңғардан асып төгіліп, қамсыз елді көшкінде көмген қатал қырғыннан соң құмға біткен селеуде селдіреп, қатарынан қалған, қауқары қайтқан, бірақ еңсесі басылып есінен танбаған аз ғана ру шыбылдың бас көтерер жігіті, ақсақал қарасақалы, арысы, Алатау мен іленің ортасын ен жайлап отырған, батыры кетіп, бағы қайтса да барынан арылмаған. Тобы тозбаған қалың шапыраштының тілеуі бір ер азаматы болатын. Бастан келген жалтақ жантай атқа мінгелі дүниеден баз кешіп, құрым күркесінде отырып қалған кәрі тарлан құба мерген. Аттары қалжаурап жеткеніне қарамастан, жігіттердің бір тобы кеш батқанша жер шалып қайтты. Екінші тобы құмнан сексеуіл тартып, ойдан қамыс шапты. Қалғандары мал сойып қазан көтерген. Кешіне шыңылтыр аяз, көбік қарлы алаңқайда әлденеше жерден үздіксіз жағылған от қоршау ішінде аттар қаңтарыла суып, адамдар ертеңгі айқасқа әзірленген. Жолбары саулау қазақтың ата дәстүрі, машықты өнері деген ашық аспан астында, алаулы от басында ет жеп, сорпа ішілгеннен соңғы әңгіме кеңесте құба мерген.
Төрине тарғыл жолбарыс ілінбеген үйде найза ұстар ұлтумайды деген бабаларымыз. Ол заманда ұзын аққан Сырдария, қамысы қалың шу бойы қаптаған жыртқыш екен. Ал іленің етегінде жыпырлап жүрсе керек. Шұбар шері тіпті аңқағы Балатаудың сай саласына шығып кететін. Күні кеше ғана анау заңғардан жасыл көлден балалы жолбарысты өз көзіммен көрдім. Ол да бір дәурен екен. Ол заманда біз білген заманнан арғы заманда ол табар әйел жолбарыстың жүрегіне жерік болады екен. Жолбарыстың жүрегін жеп, талғағы тарқаған ана мың сан жаудан қайтпайтын қара болат батыр туады екен. Қазіргі қатын немене? Тұзғырт, ашыған көже. Соны көре тұра кейінгі балаға жасықсың, жамансың деп кінә қоямыз. Жолбарыс ерекше киелі мақлұқ, деді содан соң кеудесін кере демалып. Бағзы бір кезде тәуіптер сүйегін ұнтап дәрі жасайтын, етін қақтап, өтін кептіріп, майын шыжғырып, ең аяғы ұма безі мен қамшысына дейін кәдеге асыратын. Кірпігі ғана қимылдап жатқан зағип құлан таза жазылғанын, қауқары қайтқан шал жас тоқалдың бауырын балаға толтырғанын көрдік. Өтіп кеткен соң бәрі ертегі. Бұл шеріде дүйудің күші, жынның жылдамдығы бар, деді жұрт жайланған соң. Ерлігі мен мәрттігі адамда жоқ. Бірақ өз бетімен тимейді ғой ешкімге. Орманның иесі, қамыстың қожасы. Арғы заманда бұл өңірде арыстанда мол болған екен. Аң патшасы деп аңызғыламыз ғой. Сол айбынды арыстанды қазақ жерінен айдап тастаған осы жолбарыс екен. Ханның қаһарынан батырдың қайраты басым түскен сияқты. Енді міне, батыр барымташыға айналды. Адам азғанда аңға итпек. Ана жалтақ жантайдың кісі етін жеген жыртқыштан айырмасы қанша. Бұл сойқанды шерінің пысы бар, деді көнетіз жолбарыс жақсын қымтай жамылып. Алғаш көрген адам есінен танып, құлап қалса ғажап емес. Табаны жерге тимей тұра қашуға шамасы келсе, жүйкесі берік болғаны. Тарғыл перінің өзін айтасың, ізін көргенде төбе қиқасы шымырлайды адамның. Ал ақырған үні неше қыр астынан естілсе де үрей туғызарлық. Жолбарыстың ізін көріп тітіркенбеген, үнін естіп үрей бумаған, жүзін көріп жүрегі шайлықпаған жан иесі емес, жын шайтанмен шатысты дүлей бірдене болғаны. Көрген соң, білген соң, бастан кешкен соң айтам, деді. Құдайым адамға өзгеше туыс берген. Құба мерген қайтадан көтерілді. Қайраты кем болар, қажыры артық. Айласы кем болар, ақылы артық. Аңның тісі мен тырнағы ғана бар. Сенің бойыңда бес қару. Алыстан атасың, жақыннан шабасың. Күш пен құрал, парасат пен амал өз алдына. Адаммен айбар таластырар мақұлық жоқ. Мен 30 жыл жолбарыс ауладым. Кісінің қаһарынан ықпайтын жыртқыш көрмедім. Адамның аруағы асқар таудан да биік. Ойлап тұрсың, хайуанат атаулы жан үшін тамақ үшін алысады. Ал кісі ұлының керегі басқа. Пенденің қасиеті де, қасіреті де осында болса керек. Айтсаң, арман, бүксен құса, деді жеңіл күрсініп. Түптеп келгенде бәрін ақнайзаның ұшы, ақбілектің күші емес, топтың дүмпуі, мылтықтың түтіні шешеді екен. Енді сен тыныш ұйқымен тәтті тамақтан өзге қамы жоқ жануарға айналып барасың. Елдің тұғыры ердеуші едік, онымыз бекер болды. Езекен, туыстап тұлпар мінген сауырық қайда? Бұта қорғалап, бас сауғалаған жантай қайда? Батыр сауырықтың сүйегіне мүк шықты. Жалтақ жантайдың арқасына жал бітті. Кеше келелі кеңес, ордалы отырыс күні заман бұлай шырқайналар деп кім ойлаған? Ойлаған, білген, білгендіктен басын қатерге тіккен. Ақыры қан жұтып қазаға шыраған. Енді міне, ұлығың майыр, ұлың жандай шап. Кенет шәуетіп үй тұрды. Баташыларға жолдағы ауылдардың бірінен қосылған бұралқы барақ төбет. Қан жынға, кемік сүйекке тойып, адам аяғынан аулағырақта шабылған қамыс түбінде құйрығына тұмсығын тығып бүктеле бұйығып жатқан. Атып тұрып, әудем жердегі бозара сағалданған қамысқа қарап шабалана тызақтап, алға ұмтыла бере, кенет қаңқ етіп кері қашты. Алауды қоршалай отырған кісілердің арасына тығылған.
Құйрығын бұтына қысып, бұратыла жаутаңдайды. Арық сүйектері ырсиып дір-дір етеді. Сол мезетте қосақтай қаңтарылған аттарда үбір-дүбір болды. Құлақтарын қайшылай пысқырып, әлде қайда жалт-жұлт қарайды. Құба мергеннің ері алынбаған ұзын күрең айғыры ұшқына кісінеп көкке шапшыды. «Жолбарыс», деді Құба мерген. «Тыныш, қозғалмаңдар, дыбыс шығармаңдар». Түнекті тесе қарап, мұрты жыбыр етті де, беліндегі оқшантайдан жеке атар оқ алды. Қасында сексеуіл томарының үстінде жатқан мылтығын ұңғы аузынан сүмбімен оқтады. Отырған орнында еңкейе бере, мылтықтың киік мүйіз қос айыр сирағын жазды. Ошақтан шала жанған қамыстың тұтқылын алып, білтеге от қойды. Шынтағына сүйене, етпетте жатып ұмсына кезенді. Тып-тыныш. Әлде қайдан сықылықтай ішек тартқан күлкіге ұқсас үн естілді. Шибөрі. Аттар шылбырын кере тартып, тапырақтай шошынған қалпы қимылсыз тұр. Кенет күрең айғыр баяу оқыранды. Құба мерген жеңімен басып білтені өшірген. «Кетті», деді өкініштінмен. «Ух», дескен жұрт еркін демалып. «Шын, өзіме», деді жігіттердің бірі. «Жестірнақ не пері», деді екінші жігіт. Бейқам күлді. Аспан тұлданып жел соғардай, адамның еңсесін басып, жүйкесін тұсайтын пәле ғой мынау. «Тсс», деді Құба мерген. От апер дегендей саусақтарын жыбырлата сол қолын созды. «Жоқ», деді келер сәтте сыбырлай сөйлеп. «Кетті, бірақ ұзаған жоқ, торуылдап жүр. Міне, міне, ну жаққа шықты. Абай болыңдар, садақтарыңды сайлаңдар. Маған емес, аттарға қараңдар. Ә, бері!» Қайтадан мазасызданып пысқыра тапырақтаған аттар бұл жолы тез тыншыды. Оның есесіне жаңа ғана отқа түсе жаздап, жұрттың астына кіріп кеткен бұралқы төбет көтерілді. Арқа жүні тікірейіп, адамның жүйкесін тырнай дарылдап үзіп-үзіп үреді. «Кет!» деп әлдекім теуіп жіберіп еді, бұралқы төбет қан кетіп, от басынан атқып шықты да, кенет бойын ыза буғандай, арылдай абалақтап, жаңа ғана қаншама жұртқа қатер ұясы тәрізді көрінген қараңғы қамысты бетке алып, салбалақтай жүгірген. «Қайт!» деді Құба мерген айғайлап. «Қап, мына сорлынай, кә-кә!» Бұралқы төбет сарабдал қамысқа жете бере, қаңқ етіп жалт бұрылды. Сол сәтте қалың қау қақ жарылғанда, бір шоқ сарала қамыс жел қуған жалындай лап ұшып, бишара төбетті ұмар жұмар көмген. Сары ала құйын түн-түнегін көктей тескен найзағайдай жарқ еткізіп, қос жасыл от шашты да, әп сәтте қалыңға кіріп жоқ болды. «Алла!» дескен жігіттер. «Жын ба, пері ме?» «Өзі!» деді Құба мерген. «Ойпырай, жолбарыстың итетіне жерік келетінін білушем. Бірақ мынау нағыз сойқан екен, ә? Қатарынан тізе қосып, 40 кісі отырған жерден ойып олжа әкетті. Апырай, садақ тартып та үлгермедік қой. Садақ тартқанда айтасың, түстеп тани алдың ба? Желме құйын ба?» десті жігіттер жамырай дабырласып. «Кінә менен. Қарбаласта білтені уқаламаппын. Күйік басып, мылтық от алмады», деді Құба мерген. «О балай», деді әлдекім. «Итте болса несібез деп соңымыздан еріп еді. Итті әкетпесе атыңа шабатын еді, не өзіңді алатын еді», деді екінші жігіт әзілдей күліп. «Иттің жаманының өзі адамға ырса келмек», деді Құба мерген, мылтық мойнындағы шұбатылған білтенің ұшын тазартып, шиыртпақтап жатып. «Шерінің қанды басып ері бұрылды білем. Құдай қаласа». Тоқымдарын астына төсеп, ерлерін басына жастап, ақ қар үстінде кезектесе ұйықтаған, тыныстаған адамдарды, суыған аттарды қоршалай әлденеше жерден алаулата от жағып, қарулы, сақ, сергек қалыпта түн күзеткен жұрт таң ата жапырлай атқа қонды. Құйысқан түбі терістік шұбарта, шытынай мұз қатқан, кең айдыны, ағысы мол тұстары сұрғылт, суық өңмен үйірле төңкеріліп, тілсіз шымырлаған, төбесін бозара мұнартқан, бу шалған іле өзені, маңдай түстік бет, берісі қоңыр алалана мүлкіген жиделі тоғай, жыңғылды жыныс, шоқ-шоқ шилеуіт. Арысы кей тұста қызыл жалқындана, кей тұста ақ күміс ұшқын ата құбылған құм шағылдар. Екі қаптал
Бастарын үлпек қар тұтып, жапырақтарын қырау көмген, жоғары мен төменді, көз жетер алапты тегіз шапқан қамыс мұхиты. Үп еткен жел, шың еткен дыбыс жоқ. Тек адам тұрағынан несібе іздеген, таяу маңда ағаш басына қонақтап, қамыс түбіне қорғалап, берекесіз шықылықтаған сауысқан үні ғана тыныштықты бұзғандай. Өңшең қаба жал, құшақ құйрық, қақпан бел, жуан мойын, жүндес аттарға мінген аңшылардың ұзын саны 40-тан астам. Мылтық екеу, садақ 7-8, қалған жұрт найзалы, шоқпарлы, сапылы, ала құла қаруланған. Түнде от торып, олжа әкеткен шерінің жұқалтаң, кіршіксіз аппақ қар үстіне аттамалап түскен тарбақ алақандай бедерлі ізі әлде доңыз шыбырған, әлде қоян таптаған енсіз жалғыз аяқ соқпақ жабайы аң жымына бастап әкелген. Ұшы желек, балағы саржағал, оқтаудай жуан, түйелі кісі көрінбес биік қамыс сыңси тұтасып тұр. Тек әр жерде тарам-тарам үңгіме қуыс, көлденең соқпақтар қарауытады. Аттылар екі үзеңгісін қамыстың сояуы соғып, беттерін қияқы жапырақ сабалап, әрең жылжыған. Тағымен алысу, нысаналы оға туғайда, көңілге қорқыныш ұялап, әр кімақ оң мен солға қауіптене қарай бастаған. Тобы мол болғанымен, аралары ашылып, шынжырдай созылған жігіттердің әр қайсысы өзін қараңғы түнде қалың жыныста жалғыз қалған жетім лақтай сезінген. Тарғыл пері бір бүйірден дүрсе ұмтылса, қарбаңдап қару көтергенше қай-қайсында алып түсердей. Мана Құбамерген айтып еді, ең алдағы және ең арттағы адамға ғана қатер деп. Алда өзі, артта шақан, екеуінде де білтелі қара мылтық. Жолбарыс ақыра атылса, шақпақ шағып үлгере ме? Шақпақ шағып, білтені тұтатса, кезеніп атуға мұрша келе ме? Атса, маңдайды қақ жарып, немесе қос жауырынды қырқа тесіп тегізе ала ма? Әйел шәйіт, бала құрбан, қалған жұрттың амандығы олжа болар еді. Бірақ мана ешкім тіс жармаған. Енді ешкім күмән танытпайды. Намыс қиын. Жігіттің намысы ғана емес, рулы ел намысы. Алаштың алтынды туын көтердік деп мақтанатын шапырашты, Саурық батыр өлген соң шілдің тезегінде тозды. Бұл рас. Елге сыйлы ердің жалғыз тұяғы еді. Қыстаудан қуып, қоныстан аластады. Торғай пана тұтар бұтағырлы болмады. Мұнысы былай, не артық. Қорғауға қауқары жетпегені хақ. Түре қуған ешкім жоқ. Шатақ шығарған, ағайынға өкпелеп, ауа көшкен шақанның өзі. Інін құм көнген тышқандай көрінгенге жем болып жатыр. Бәрі жабылып, бір тарғыл мысыққа шамасы келмеді. Бұл жан төзбес қорлық, сүйекпен кетер сөз. Рас, әзір ешкім айтқан жоқ, бірақ айтады. Кешегі кісі жеген жолбарысты тірі жіберсе, тым құрса қорқытып, үркітіп осы өңірден аластамаса. Аяқ асты сыңси тұтасқан оң мен сол айқынырақ көріне бастады. Қамыс басы аласарып, күмістей құбылған, күн шығыпты. Аттар алаңсыз пысқырынады. Адамдар да көбі алғаш рет куә болғалы тұрған аңшылыққа бой үйренгендей дәтке қуаттапты. Сәлден соң шұбалаң топ ашық алаңқайға шығып алды артын жинаған. Қар беті қорыс із. Әр жерде шашыраған қан табы көрінеді. Бір жақ бүйірде екі құлаштай жер мұздақтана еріп қатқан екен. Жолбарыс шатқан орын. Қан ізі кешегі бишара төбеттің өзі соңынан ерген жұртқа қалдырған ең соңғы белгісі. Тым құрса сабау құйрығының ұшы да жоқ. Арық ит етінен өзгеше тәбет алған аш жолбарыс түк қалдырмай жеген. Тіпті қан көбірек шашылған жерлерді қарши қауып, құмарын әрең басқан тәрізді. Таң бозында кетіпті, деді аттан түспеген қалпы еңкейіп, қамшы сабымен жолбарыстың орнын түртіп көрген Құбамерген. Немесе одан да ерте. Қарны тоқ, қамы жоқ. Сыртқа шықса керек. Қырқа беттегі жиделердің бірінің түбінде, әйтпесе шоқ қамыстардың ығында жылы күнесте жатыр. Кім біледі, деді сосын. Өз ізін өзі кесіп, бірер жүз қадам жерде бізді торуылдап тұруда мүмкін. Қайткенде де қалың жыныс ішінен таба алмайсыз. Аңшылар жыртқыш ізін бұдан ары қумай, әуелгі жолдарымен шұбырып кері шыққан.
содан соң ғана қамыс орманын көбелей із кесіп еді. Құба мергеннің жорамалы дұрысқа айналды. Жолбарыс меңіреуден шығыпты да асықпай аяңдап аулаққа беттепті. Бірер шақырым жерде ауыл аумағындай ойпаңда онша биік емес, бірақ ұйыса өскен қалың қамыс көрінген. Аңшылар алыстан орағытып айналып өтті. Шыққан із жоқ. Ал жігіттер, деді Құба мерген, бауырларыңды жеген жалмауыздың тарғыл мойны тұзаққа ілінді. Көрмедім дегенің екінші рет беттескелі тұрсың. Ол аң, сен адамсың. Ақылың артық, айлаң артық. Қайраттың басым, қарымың ұзын. Қазір сойқанды пері ана саржағал қамыстың бір жерінде. Сені көріп, жүрегі титіреп, жаннан күсіп жатыр. Құдай сәтін салса, сүт пісірім уақыт өтпей-ақ, шұбар тонын сыпырып, шақанның иығына жабамыз. Арам етін қарға, құзғынға тастаймыз. Ырысымызды лайлап, тынышымызды бұзған, ананың желкесін қиып, баланың жұрымын үзген жеміт хайуанға не қылсаң да рауа. Тек әркім өз міндетін мүлтіксіз атқарсын. Іске сәт. Шынжырдай тарқатылған аңшылар оқшау қамысты оқшалым жерден күргейлеп қоршады. Тек өзен бет, қалың қамыс бағдары ашық. Бұл тұсқа араларынан ені 100 қадамдай көше қалдырып, қарама қарсы екі қатар түзеп, Құба мерген мен садақшы жігіттер орналасты. Шөміш шеңгер құраған жұрт қаруын сайлап, демдерін басқан соң Құба мерген тымағын көтеріп белгі берді. Сол сәтте шөптің қарсы қырқа бетіндегі жігіттер дабыл қағып, улап-шулап алға жылжыған. Мақсат жолбарысты қамыстан тықсыра айдау. Өзен беттегі қалыңға өтер жолға шықса болғаны жапырлай, кесе атқан оқ астында қалмақ. Арғы шеп жолбарыс жасырынған қамысқа тақаған сайын қос бүйір де қысыла түскен. Адам айқайымен қосыла аттар кісінеп, арнайы ала шыққан даңғыра, кепшік, шыңдауыл үні жұқалтан қар басқан тақыршаққа жаңғырығып, дүние азан-қазан болған. Адам атаулы дегбірінен айырылған. Аттар осқыра топырақтап, дүние шайқалақтай толқып тұрды. «Сабыр, сабыр жігіттер!» дейді Құба мерген қатқыл күңгіртіммен. «Қазір шығады! Асықпаңдар! Аралыққа түскенше атпаңдар!» Астындағы омырауы салқы, кеудесі биік күрең айғыр жолбарыс аулауға емес, жылқы қайыруға мінілгендей. Томаға көздері жарқырап, кең танаудан құшақ-құшақ бу атып, серпінді байсал танытады. Бұл кезде даңғыра, дабылды, шоқпар найзалы қуғыншылардың алғы тобы қамысқа ілінген еді. Апырай, кісі етін жеп дәніккен жалмауыз пәле адамнан қорықпайды деушеді. Қарсы шауып, біреуді жазым қылмаса нетті, деген ой қинап тұр Құба мергенді. Бұл қатерден бейхабар жігіттер әбден қызған, тізгіндерін ірке ұстағанмен тоқтаусыз жылжып қалыңға кірді. Манадан бері қанша қараса да, жолбарыстың қайда жатқанын шамалай алмай тұрған Құба мергенге кенет ортадан бергі ойдым қамыспасы діретіп, жапырла қозғалғандай көрінді. «Келе жатыр, сайланыңдар!» деген салқын үнмен садақшыларға. «Саспаңдар, араға түскенше!» «Әне!» Жігіттер оң қолдарына ұстап, сайлап тұрған жебелерін қандауызға салды. Бірақ ешкім ештеме көрмепті. «Қайда? Кәне?» дескен бұрыла қашуға бейімделгендей пысқыра тарпынып, тынышы бұзылған ат басына әренге болып. «Қазір толайымен шығады, алдын барлап тұр», деді Құба мерген. Қара мылтығын ыңғайлап беліндегі дәндекуден шақпақты қуалды. «Қазір, я алаш, я қарасай бабам!» Бергі қапталдағы жалдана өскен қалың қамыстың көленкелі тасасында сарғайған соялармен астаса тек мойны ғана қылтиып қимылсыз тұрған шабдар шерінің өзі екенін Құба мергеннің қарақты көзі емес әккі түйсігі таныған. Әлде қабан қорыстаған жерге кеш біткен шолақ қамыс па? Жоқ, бұл ара жаңа ғана бір деңгейлес болатын. Тәжірибелі аңшы қамыстың бергі бетін тегіс тінте қарап шыққан. Сезікті ештеңе жоқ. Кенет жаңағы тапал қамыс үстіндегі биік үлпек болмашы шайқалды да, қалыңнан тайдай тарғыл жолбарыс атқып шықты. Бойсала жүгірмей желе жортып, тура ашыққа, қарымды садақ, қанды мылтық құрылған аран аузына қарай беттеді. Құба мерген шың еткізіп шақпақ шағып, білтеге от қойған.
Манағы сыбыр күбір басылып, демдерін ішіне тартқан сатақшы жігіттердің астындағы діріл қаққан аттар, бірі кейін шегінсе, бірі бүйірлі еғіп, әуелгі тәртіпті қатар бұзылды. Ал арыдағы әлі ештеңе көрмеген, қалыңға бойлай кірген үркітушілер дабырлай шулаған қалпы, бастары ғана қалтақтап әрең жүзіп келеді. Құба мерген тебіне емініп, берекесі қашқан топтан оңашарақ шығуға ыңғайланып еді. Дәл осы мезетте садақшы жігіттердің бірінің жүйкесі шыдамады. Мезгілінен бұрын әрі асығыс тартылған жебе нысаналы жерге енді ғана іліне берген жолбарыстың қарсы алдына жұқа қар, құмды топырақты бұрқ еткізіп қамыстай шаншылған. Жолбарыс төрт тағандап тұра қалды да бүктеле бұрылып кері салды. Сәтті мезет туар тумастан істің қисыны қашқанын аңдаған жігіттер жапырлай садақ тартысқан. Орғи жүгірген жолбарыс кенет ұзын құйрығымен бір жақ бүйірін салып қалып қиралаң ете түсті. Бірақ жығылмаған, және бөгелмеді. Найзаларын шошаңдатып, шоқпарларын бұлғап, қатарласа даңғырлап келе жатқан жігіттерге қарай тура салды. Адамдар қамданып, аттар үркіп үлгермеді. Арылдай бүктелген жолбарыс серппедей созылып, басқалардан сәл озыңқы, қабырғасы бітеу қара қасқа ат мінген қара құлын жақылы жігітті тарпа басқан. Қара жақылы жігіт жыртқыштың екпінімен анадай жерге ұшып түсті. Қара қасқа шыңғыра кісінеп көкке шапшыды. Жолбарыс жығылған кісіге ұмтылған жоқ, мөңкіген аттың үстінен де түспеді. Екі езуінен қан шашып, қара қасқа азбанды қаба жал жуан мойнынан қарш-құрш шайнаған. Шыңғырған даусы шығанға жеткен жануар тізелері бүгіліп, шөкелей құлаған соң ар етіп, қалын қабырғаны қаусата сөкті. Бірақ аял қылмады. Кегі таусылды ма, бір сәт абдырап, артынша ақыра қаптаған жұрттан ықты ма, ырғи жүгіріп, аулаққа қарай қашты. Өзен жақ қапталдал, шашырай шап, деген құба мерген ышқына айғайлап. Қырға, қырға қарай тықсыр. Қиқулап, ұрандап екпіндей ұмтылған жұрт жолбарысты қамысқа жібермеді. Бой салып қашса да ұзай алмаған, ыза қысса да қарасы көп, қайраты мол адам ғұлынан ығысқан жыртқыш ойыса жүгіріп, төрт-бес тораңғы өскен құмдауыт белге шықты. Ол арада да табан тірей алмады, арасты. Тақыршақ, шелеуіт жазық еді. «Тым жақындама, тықсыра түс, ұзаққа шаппайды» деген құба мерген серіктеріне. Шынында да. Арада 2-3 шақырым өтпей, жолбарыс құйрығы салаң етіп, қалт бөгелді. Артына бұрыла бере мойнын күжірейтіп, ақсия ақырды да, созалаң қимылмен көлденеңдей айналып, қарсы қарап тұра қалды. Тілі салақтаған, екі бүйірі солқ-солқ етеді. «Қоршаңдар», деді құба мерген, «қорықпаңдар, қарымы жетпейді. Алдымен мен атам, мылтық даусы шығысымен оңды-солды оқ астына алыңдар». Жігіттер желе шауып, жолбарысты алыстан шеңберлей оршады. «Енді тақалыңдар, 70 қадамға», деді құба мерген айғайлап. Садақтар сайланған, найзалар алға созылған. Жігіттер тебіне емініп алға жылжыды. Аттар манағыдай емес, пысқыра тарпынып, дірілдей елеңдесе де, тапырақтап шегінген жоқ, иелерінің ырқына көнген. Төңірегі тарылған жолбарыс теңеле шайқалақтағандай, епетесіз қимылмен алды артына, жан жағына қаранып, айбаттана арылдады да, ширатыла сірескен құйрығымен қос бүйірін баяу, бірақ тынымсыз ұрғылап, бауырымен жер сыза тағандады. Жылмиып түрегеле бере, азуы жарқырап, езуі айырыла ақырды. Басын шайқап, ауыр басып алға қара екі шаттады да, кенет төрт аяғын бауырына жиып құныса бере, жойқын қимылмен ырғи атылды. Сол мезетте қара мылтықта гүрс етіп қорғасын құсқан. Жолбарыс ақша қарды бұрқырата тоңқалаң асып жығылды. Сол сәтінде ұмар-жұмар атып тұрып қайта секірді. Созыла серпіліп екі шылбыр бойында жерге лып түсті де, сәл-пәл бөгеліп, бүгежектей бере тағы қарғыды. Жолбарыс қарсы шапқан топтың қақ ортасында білтелі мылтығын сайлаған шақанда тұр еді. Ызалы жыртқыш жойқын серіппедей көз ілеспес қимылмен алғаш ырғығанда-ақ аттар ышқына шырқырасып жалт берген. Бір жігіт ерден ауып түсті. Екі жігіт жын буғандай тулай қашқан аттарының тізгініне ие бола алмай айдалаға лағып кетті.
ал шақанның астындағы жүндікер төрт табанынан бірдей қазықтай қағылып тұрғанда қалған. Қалшылдай толқып іш тартады. Шақан құба мергеннің ауыр оғы дөп тиіп, ұшып түскен. Бірақ қайта көтеріліп, екінші мәрте ытқыған жолбарысты асықпай көздеп, шүріппені басып еді. Тарс еткен дүмпу орнына майда сытыр. Құлаққа ұрғандай танадай тынышты орнағанда жүрегі суып кетті. Қарбаласа білте тұтатуды ұмытыпты. Бұл екі ортада таяқ тастам жерге түскен жолбарыс үшінші мәрте атылған. Сол атылған беті шақанның дәл аяғының астына, мойны ішіне қайырылып бүктеле жығылды. Жоннан, қос өкпеден, қара қабырғадан әлденеше жерден сойылына шаншылған 5-6 жебе шерінің ақырғы серпімін ауада қырқыпты. Найза, найза сал деген дауыс жетті шақанның құлағына. Қанды аузымен жиырыла жер қауып, құйрығы қамшы соққан жыландай шиыршы қатып, ышқына өксіп жатқан жолбарысқа бірнеше жігіт қатарынан найза ұрды. Жұрт топырлай аттан түсіп, апыр-жұпыр болысқан. Шақан сонда ғана өне бойын суық тер жауып кеткенін аңдады. Ал астындағы кер жорға буы қайнаған қазандай бұрқырайды. Сүмектеген қара тер. Шақан буын-буыны әлсіз дірілдеп жерге түсті. Сол кезде ғана көрді. Жүндікер аттың асты көл көсір сап-сары. Жолбарыс шапқан сәтте шүмегі ақтылып кеткен екен. Менің өзімде бұтыма жіберіп қоя жаздадым, деп ойлады шақан. Жоннан, қос өкпеден, қара қабырғадан, бірі бойлай, бірі салақтай қадалған қауырсын жебелер түбі шашырай тамшылап, бүйірдегі қорғасын оқ ойған үңірейген жара шымырлай сыздықтап, қызыл қанға малшынған, созылып, зорайып кеткен, бірақ осыдан бір сәтқана бұрынғы алапат айбарынан айырылған өлі жолбарысты, найза бойымен өлшегенде тұмсықтан құйрығының ұшына дейінгі аралық екі құлашқа сәлақ жетпеді. Өзім алған, жұртпен бірге соққан жолбарыстың ұзын саны осымен 17, деді құба мерген. Бірақ дәл мұндай ірісін көргем жоқ. Бір қолмен қанды тұмсығынан, бір қолмен жүндес егінен ұстап, аузын ашып көрді. Аузы бүтін, тісі түгел. Жалмауыздың дәл осы екеніне көңілім сенің кіремей тұрау. Сонда мерген аға, тісі бүтін, қаруы қапысыз жолбарыс кісі жей алмай ма? Деген жігіттердің бірі күмәнді кейіспен. Жейді, егер жарақатты болса. Біз мана жабыла аттық. Міне көрдіңдер ме, жанай деген жебе артқы санын сойып өткен, жазылып кетеді. Оның есесіне шерінің көңілінде адам баласына деген өшпес кек байланады. Жара өлесі болғанмен ауыр болса, айталық темір масақ, я қорғасын оқ қара етте қалса, өшпенділік тіпті күшті. Міне, кісі же осыдан шығады. Немесе жолбарыс азу түсі түсіп әбден қартаяды. Аң аулауға қауқар жетпейді. Сонда адамға шабады. Шынында адамнан әлсіз, адамнан қорғансыз жандық бар ма? Тырнақта, тісте жоқ. Тек әдіс айласы, білімі мен қаруы. Орыстың өресі неге биік шықты? Ойлаңдар өздерің. Мына ысты көбек дархан соққан білтелі қарамылтыққа құрметпен қарайсыңдар. Кеше іледен өтіп, бүгін есік, талғарға бекінген майыр, пері мешел сүйреп келген топты, асынып келген іштесер, бірденкені көрдіңдер ме? Осы мезетте арттан бір атқа мінгескен екі жігіт жетіп еді. Алыстан айқайлап дабырлай келген. Алдыңғысы мана жолбарыс атынан аударған бозбала. Амандығын көрген соң қарайлауға мұрша келмеген. Әдемі құлын жарғағының оң жақ өңірі далдыл. Артындағы серігі ырғып түсіп қолтығынан сүймелдей берген. Аттан ауыр түскен жігіт аяғын еркін ала алмай тәлтіректей басып, қызыл жентекті аппақ қар үстінде созыла жатқан тарғыл шерге сұқтана қарады. «Әй, сен жараланып қалғанбысың?» деді құба мерген. «Жәй әншейін, жамбасымды сызып кетті», деді бала жігіт жайбырақат сөйлеуге тырысып. Бірақ өңі боп-боз еді, зорлана жымиды. «Екпіні сондай қатты екен, жылдамдығын айтсаңшы, найзаны кезепте үлгермедім». «Шырағым, тізе бүкші», деді мосқал қарасақалдардың бірі. «Көрейін не сызат екенін». «Атым атақ еді», деді жігіт бұрынғыдан әрмен бозарып. «Қамбардың қарағасқасындай». Жігіттің белін шешіп жібергенде жұрт тегіс ақырды.
Kızıl kanga boyalgan küderi şalbardın ağı daldıl. Çigittin jambaz tüsü alakanday kızıl koşkıl jara. Әлдекім тонын шешіп жайып, жарадар жігітті жерге отырғызды. Етігін суырғанда Құба мергеннің өзі жағасын ұстаған. Қоныш пен бала қанға толып кеткен екен. Ең қиыны, жара аузынан әлі де сыздақтап қан ағып жатыр. Тез от жақ, қайсыңның тоқымың ескі, құрымынан кесіп әкел, деді жаңағы қарасақал. Келер мезетте бұта, шөп, қу шөмшек жиналып от жағылды. Әлдекім ескі тоқымынан кесіп әкелген алақандай құрым отқа тосылды. Күңірсіп жанған киіздің бір жағы толқына бұжып, ысты, қалың күйге айналғанда қарасақал, өңі қашып, есінен тануға шақ тұрған, бірақ қын кетіп дыбыс шығармаған жігіттің әлі де қаны шамшып жатқан жарасының үстіне басып еді. Бала әлсіз ышқынды да есінен танып қалды. Қан тоқтады. Ер жігітке бұдан ауыр жарада түк емес, деді Құба мерген. Шынында да, кешке қарай жаралы жігіт есін жиып, әжептәуір көтеріліп қалды. Ал соғылған жерде терісі сыпырылған жолбарыстың денесінен ескі жарақат ізі аңдалмаған. Басқа, бұл басқа жолбарыс, деді Құба мерген түңіле қол сілтеп. Басқа емес, өзі, деді емші қарасақал. Қазадан бері бір апта өтті, қайда жүр? Айналып соғады, деді Құба мерген жерге қарап. Бірақ қашан? Ертең бе? Келер аптада ма? Арғайда ма? Міне, гәп сонда. Мына тоқайдың қарағасқа атын олайық, деді жігіттердің бірі. Жолбарыс жемтік жемейді, деді Құба мерген. Басқа аң алған жемге және тимейді. Басқа аң емес, жолбарыс алған жылқы, деді қарасақал. Әлгі сен айтқан жалмауыз бүгін ертең келсе, әуелі қарайған үйге шаппай, көрінеу жемге түсер, қауқары кем, дайын асқа бейімдетік қой. Бұл да жөн, зияны жоқ дескен қалған жұрт. Бүгінше ең дұрыс амал осы. Тоқайдың қара қасқасының мойны опырылып, қабырғасы қақырай сөгілген екен. Неткен дүлей күш. Қарасақал таңырқай жүріп, өлген атты тағы бір неше жерден қызыл етін көрсете шабақтап тілді. Қол сиятындай ғана қуыш жасап, ішін жарды. Артына бөктерген қоржыннан қос уыс күшала алып, жемтіктің іші тысын, бас аяғын тегіс улап тастады. Түн тыныш өтті. Ертеңіне беті бері қараған, тіпті жолдастармен әзілдесіп отырып, ыстық сорпа ішкен жаралы тоқай шақанның қара бурасының қос өркешін орай салған қом үстіне жатқызылды. Ағайын туған арада 5-10 күн өтпей қайта оралуға уәде қылып атқа қонды. Түнере тұқырған, ешқайда бармаймын. Балам мен әйелімнің жылын күтеп деген шақанға уәж айта алмаған, қолқа салмаған.